Қазақ-өзбек шекарасынан құрылатын Орталық Азия халықаралық сауда-экономикалық кешені Ұлы Жібек жолының жаңа тынысын ашады. Қазақстан президентінің бастамасымен қолға алған жоба өзара сауда-саттықпен қатар экономиканың ілгерілеуіне негіз бола алады, дейді оңтүстіктегі көршілеріміз. Өйткені кешен Қазақ-Қытай шекара аймағындағы сауда орталығынан кейінгі үлкен құрылым болмақ. Оған қоса батыс пен шығысты жалғайтын кешен болу әбден мүмкін, тақырыпты тілші тарқатады. Шартарапқа өзінің жеміс-жидегімен танымал Өзбекстан ендігі жерде жібек матасын ұлттық брендке айналдырмақ. Қазіргі таңда кәсіптің осы түрімен айналысамын деген азаматтарға мемлекеттен көптеп қолдау жасалып жатыр. Бизнеске деген қамқорлықтың арқасында биылғы жылдың алғашқы 90-ында жалпы ішкі өнім 5-3% артқан. Экспорттың әлеуетін арттыруды көздеп отырған оңтүстіктегі көршілеріміз үшін шекарадан ашылатын халықаралық сауда орталығы отандық өнімдерін көрші елдің нарығына алып шығуға жол ашады. Қазақстан президент ұсынған жоба қос елге де тиімді. Оған қоса нарық көкжиегі кеңейеді. Батыста алып Ресей жатыр, ал шығыс Еуропаға жақын. Арада дауы басылмаған Ауғанстан бар. Қалай десек те, сауда-саттықтың экономикаға ықпалы зор. Осы тұрғыдан алып қарағанда халықаралық орталықтың берері мол, дейді өзбекстандық депутат. Ортаға тастаған, шешімін күтіп отқан мәселелер өте үлкен. Сондықтан екі елдің ортасындағы сауда-саттық экономикалық жұмыстарды біз 5 миллиард долларға дейін жеткізу белгіленіп жатыр. Сондықтан Ұлы Жібек жолы да бұл істерді бір жақсылықпен өте бір жоғары орында алып баруға өзінің көмегін береді деп ойлаймыз. Өзара бірлескен экономикалық жоба Ұлы Жібек жолы бойындағы елдер арасындағы барыс келісті жақсартып, экспорт әлеуетін арттырады. Өзбекстан отандық өнім түрлерін шетке көптеп шығаруды мықтап қолға алды. Бұл бағытта арнайы бағдарламада қабылданды. Ол нәтиже бере бастады. Оған қосу көршілер туризмді экономиканың қозғаушы күшіне айналдырмақ. Шығыс маржандары саналатын Самарқанд пен Бұқара, Хиуа мен Қоқан қалаларының инфрақұрылымы жақсарды. Ал қос ел бірлесіп туризм кластерін құру бастамасы экономиканың негізгі драйвері болмақ. Бұл жерде Қазақстан ұсынған ортақ виза жобасының берері мол, дейді мамандар. Өзбекстан-Қазақстан туризм кластерін ташкил етіш жөнінде қойылды. Өзбекстан-Қазақстан туризм кластерін дамыту мәселесі өзекті болып тұр. Мысал ретінде айтатын болсақ, Қазақстанға қыдырып келген саяхатшылар біздің елде, тиісінше Өзбекстанға келген туристер көрші елде емін-еркін жүру құқығына ие болады. Бұл жобаны Қазақстан мен Өзбекстан ғана емес, келешекте басқа мемлекеттермен бірлесіп жүзеге асыратын болсақ, онда бұл тұтастай Орталық Азиядағы туризмнің дамуына мүмкіндіктер ашып береді. Өзбекстанда биылғы жыл инвестицияны қолдау жылы деп жарияланды. Шетелдік капитал көптеп тартылып жатыр. Қалай десек те, соңғы жылдары екі ел арасында экономикалық және гуманитарлық саладағы байланыстың жаңа негізі қалыптасты. Енді бірлесіп жол картасын әзірлемек. Соның арқасында экономикалық ынтымақтастық, сауда, трансшекаралық байланыс, туризм, көлік және мәдениет саласындағы жобалар жүйелі жалғасын табатын болады. Осылайша Қазақстан мен Өзбекстан сауда-саттық бойынша да Ұлы Жібек жолы бойындағы көшбасшы елге айналмақ. Қанат Жүнісбеков, Тимур Исмаилов, Өзбекстан, хабар 24.